Республика күні қарсаңында Оралда Аманат партиясы жыл бойы саяси науқанға атсалысқан 100-ге жуық белсенді қоғам мүшесін құттықтады. Олардың ішінде депутаттар мен жастар және қоғам белсенділері бар. Толығырақ алдағы сюжетте. Ұлттық мереке республика күні қарсаңында қоғамдық саяси өмірге елеулі үлес қосып атсалысқан партия өкілдері белсенді қызмет үшін төсбелгісімен және құрмет грамоталарымен марапатталды. Олардың ішінде Қазақстанның Ақ жол демократиялық партиясының депутаттары да бар. Все партии приняли очень активно. Республика күні қарсаңында осындай құрметке ие болып жатқаным үшін ризамын. Осы жерге жиналған азаматтардың барлығы да еліміздің дамуы үшін бір үйдің балаларындай еңбек етіп жүрген жандар. Алдағы уақытта да бірлігіміз нығая берсін. Күні кеше өткен бүкіл халықтық референдумға халықтың көбі келіп, өз таңдауын жасауда түсіндіру жұмыстарының белсенді ұйымдастырылғанның дәлелі дейді аманаттықтар. Бұл орайда марапатталғандардың қызметі ерен екен де атап өтті партияның филиалдағы атқарушы хатшысы. Өздеріңіз білесіздер, кеше референдумымыз өтті 6 қазан күні, сол 6 қазанда өздерінің үлестерін қосқан атом электростанциясын салу бойынша референдумы. Біздің партиялыстар, одан бөлек біздің саяси аренада жүрген әріптестеріміз бар бірге, әртүрлі партиялардан. Сол бүгін марапаттау рәсімі өткен болатын. Бұндай шаралар мемлекеттің даму жолында әртүрлі саяси күштердің атсалысуының маңызды екенін айқындап берді. Жиналғандар алдағы уақытта да көптеген ел үшін маңызды істерге үлес қосатындарын атап өтті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.